Семирамида аспалы бағы Вавилон патша сарайындағы алып құрылыс әлемнің 7 кереметінің бірі. Аңызға сәйкес, Вавилон патшасы Навуходоносор II өзінің басты жауы Ассириямен күресу үшін Мидия патшасы Кеоксармен әскери одақ құрады. Жеңіске жеткен соң олар Ассирия территориясын өзара бөлісіп алады. Әскери одақты мақұлдау үшін Навуходоносор II Мидия патшасының қызы Аметиске үйленеді. Құмды жазық далада орналасқан Вавилон, таулы жасыл Мидияда өскен патшайымның көңілінен шықпайды. Сүйікті әйелінің еліне деген сағынышын басу үшін Навуходоносор II аспалы бақ салуға бұйрық береді. Террасасында талдар мен гүлдер егілген сарайды салу үшін көпестер мен жауынгерлер өзге елдерден өсімдіктердің ұрықтары мен көшеттерін әкеліп отырған. 40 метрлік биіктікте орналасқан ерекше сәулет құрылысы 4 қабаттан тұрған. Сарай алыстан көрінген. Өсімдіктерге күннің көзі жақсы түсу үшін әрбір террасаның биіктігі 25 метрді құраған. Еш безендіруі болмаған құрылыстың ерекшелігі жасыл бақ болған. Жоғарғы қабаттан төменгі қабатқа сарқырама секілді ағып тұрған суды қамтамасыз ету үшін арнайы құлдар пайдаланылған. Құлдар дөңгелекті айналдыру арқылы құдық суын жоғарыға тартқан. Су құрылыстың ортасында орналасқан құбырмен келіп отырған. Жоғарғы жеткен су көптеген арналарға бағытталып, қайтадан төмен ағып отырған. Өсімдіктер құрғақ климатқа шыдамайтындықтан суару тұрақты түрде жүргізілген. Оларды суару үшін күніне 36 мың литр су шығындалған. Бақтың төменгі қабатында жазық дала өсімдіктері пайдаланылса, жоғарғы жағында таулы аймақтың өсімдіктері егілген. Ал Аметистің сүйікті террасасында оның туған жерінен әкелінген өсімдіктер отырғызылған екен. Барлығы 7 бақ болған. Су төменгі қабаттардағы талдарды шайып кетпес үшін көп қабатты гидроизоляциялық жүйе ойлап табылған. Бірінші қабатта смоламен араластырған қамыс пайдаланылған. Оның үстіне гипс ертіндісімен бекітілген 2 қатарлы кірпіштер қойылған. Сосын қорғасын тақталары қолданылып, үстіне құнарлы топырақ төселген. Бақтың атауы тарихи ғылымда қате аталған. Ол бұдан 2 ғасыр бұрын өмір сүрген ассириялық патшайым Семирамиданың есімімен аталып кеткен. Аметис патшаның сыйлығына тәнті болып, судың сылдыры мен құстардың әнін тыңдап, хош иісті өсімдіктердің арасында қыдырған көрінеді. Бақтардың жұпар иісінің аңқығаны соншалық, оны шөл арасындағы жасыл оазиске теңеуге болатын болған. Талдардың бұтақтарында көптеген құстар сайрап, жасанды көлшікте аққулар жүзген екен. Ғалымдардың пікірінше, бұрындары ұлы болған құрылыстың қалдықтары қазіргі Ирак территориясында Бағдат қаласынан 90 шақырым жерде орналасқан. Пайымдауларға сәйкес, Ескендір Зұлқарнайын Вавилонға соғыссыз басып кірген. Оның көркем жасыл бақты ұнатқаны сонша, сол жерде ұзақ уақыт аялдап, тіпті әскери жорықтарды да тоқтатады. Ол өз елінің ормандарын еске салатын аспалы бақта көп уақытын өткізген көрінеді. Ескендір қайтыс болған соң, қала құлдырап, қараусыз қалған бақтар солып қалған екен. Тағы бір болжамға сәйкес, Ефрат өзені тасып, сарайдың балшықтан жасалған қабырғаларын шайып кеткен. Көргендеріңізге рахмет. Арнаға жазылып, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.